ортаға келіп, өзінің айтарым бар деп отырған бір қатысушы бар. Ол не біледі екен, не айтады екен? Еділ, келсең? Еділ, екі құлағым сенде. Әнжейінде ауыз жаппас, той дегенде сөз таппас деп ордаға шығып қалдық. Е, қатысушылардың бәрі жаңадан бері кім шығады, кім шығады деп жатыр ғой енді. Ордаға шыққаннан кейін ол да бір белгілі болған шығар. Жобадан кету себебінің өзіндік бір нақты себебі бар. Онымен араласып жатсақ алдыңғы жолдары. Енді білесіздер, сіздерден жасырмаймын. Сондықтан мен... Тұра Еділ, сен нақты жобадан кетесің. Өз еркіңмен. Өз еркіңмен. Осы күнге шейін осы жерде артық сөйлеген адамдарым болса, осы жерде артық жасаған қылықтарым болса, сіздерден қатты кешірім сұраймын. Редакцияға үлкен-үлкен рахмет айтам. Біздің бауырымыз екемізге осындай шанс бергеніне. Жайық осы жобада қалады, өзінің жартысын іздейді. Мен бұл жобадан өз еркіммен қоштасайын деп тұрмын, өзімнің орнымнан. Өйткені маған жақсы бір ұсыныстар келіп жатыр. Осы жобаға келгелі бері. Сол мен ол ұсынысты негізі көптеген жылдар бойы күткем. Сол ұсынысым болайын деп тұр. 100% сенімдімін. Алдағы уақытта білесіздер. Сол артық сөзім жоқ. Шешім мен жобадан бүгіннен бастап бұл жобаның қатысушысы емеспін. Еділ, демек, сен белгілі ұсыныстардың салдарынан жобамен қоштасуға мәжбір болып отырсың. Белгілі бір ұсыныс бар, өзімнің ойлаған бір ойым бар, ол нақты деп ойлаймын. Ол ойымды қазір айта алмаймын, алдағы уақытта өздеріңіз. Қандай ой қазір айта алмайтын? Мен енді нақты ол жайлы айтпасам бола ма, нақты себебін. Алдағы уақытта көресіздер негізі. Сол ылғи мен бір мақтанып айтып қоятын заттарым орындалмай қалып жатады да. Сондықтан осы. Бұны жайықта білмейді, менің отбасымда анам да білмейді. Бірақ ұсыныс жайлы біледі. Бұл менің кетуім жайлы ешкім білмейді негізі. Иә, өйткені Еділ бүгін эфирге келген кезде сағат бір ондардың шамасында хабарлаған еді редакцияға келіп. Шыны керек, не істерімізді білмей қалдық, таң қалдық. Бірақ сенімдісің бе деген кезде, иә, толық 100% сенімдімін, мен де ұзақ ойландым, ойлана келе осы шешімге кеп тірелдім деді. Енді иә, бақытымды таба алмай қалдым, көп айтып жатады ғой, осы жерде неғып отырсың, кетуің керек деген сияқты, ол да бір дұрыс шығар, бір жағынан. Көп сөйлемей қойсам бола ма негізі? Мен... Негізі бауырым, сені қимаймыз мына жерде осы жобадан кетуіңді. Не айтсаң да дұрыстап айтасың ғой. Ешбіріміздің көңілімізге алып қалмаймыз оны. Негізі бауырымызсың осы жерде. Енді сені кеткеніңді мен қаламаймын. Бауырласып қалғанбыз осы жобада сенімен. Сол үшін. Ару түсініп тұрмын, бірақ бұндай ұсыныс маған айтады ғой, өмірімде бір ұсыныстар түсе бермейді ғой. Бұндай ұсыныс маған өмірімде әлі бермейді шығар. Сондықтан мен нақты сенімдімін. Мен бірінші үйленіп сол жағдайға бірге жетсек па деп ойлағам, бірақ жаңағы ойлаған ойым жоба іске аспай, бірінші сол ісімді бітірейін, сосын кейін барып үйленуге нақты қадамдар жасаймын. Түсінікті. Барлығы үнсіз отыр, өйткені таң қалып отыр деп ойлаймын. Рахмет Еділ, саған да осы айлар үшін, осы уақыт үшін, естен кетпес естеліктер үшін, шынымен де бірге өткізген уақытымыз.
Бағалы біз үшін. Өзіңді сыйлаймыз, құрметтейміз. Өзіңнің ерекше пікірлеріңді үнемі есімізде, жадымызда сақтап жүреміз. Келіп тұр, жайық осында, сен жайықтың сыңары ретінде, егізі ретінде, саған есігіміз де, құшағымыз да қашанда ашық. Аман бол, ұсыныс деп жатырсың, оңынан болсын, барлығы сен ойлағандай, сен жоспарлағандай болсын. Саған да көп рахмет, ал қатысушылар енді қоштасатын сәт. Асулар мен жондарды суретшіндей сондады дала. Жол жүргенде жайдары сулу самал майданы көңілімді жайлады жаңа. Жол жүргенде жайдары сулу самал майданы көңілімді жайлады жаңа. Оу, алыс түзу жолдармен саулап жүрегімді оттай сезімім барда жеткізбейтін қиял алда бәрі, бәрі алда. Оу, ұдала шақырады алда таусылмайтын шексіз жолдарым арман әлі де талай аттанамыз ұзақ жолға. Әлі талай ұзақ жолда түзу-түзу көшені жүріп өткен кешегі қиял ойын кешеді самға. Оу, жүрегімде таң күлсін көне жолдар жаңғырсын өз таңбасын қалдырсын жолдар. Жүрегімде таң күлсін жолдар жаңғырсын өз таңбасын қалдырсын жолдар. Алыс түзу жолдармен заулап жүрегімді оттай сезімім барда жеткізбейтін қиял алда бәрі, бәрі алда. Ұлы дала шақырады алдан таусылмайтын шексіз жолдарым барда әлі де талай аттанамыз ұзақ жолға. Әлі талай аттанамыз ұзақ жолға. Рахмет, Сұлтан Бэнд. Мінекей, эфир басталғалы айтқан едік. Бір қатысушы қоштасады бізбен деп, олар Руф емес. Ол Еділ болып шықты. Өздеріңіз көрдіңіздер, естідіңіздер. Белгілі себептер бар, айталмайтын дүниелері бар екен. Бақыт тілейміз, аман болсын, күтеміз. Жаңалықтарын күтеміз, өзің күтеміз. Ал біз эфиріміз әрі қарай жалғастырамыз, және де ол үшін ортаға таныстығы жақсы жалғасып келе жатқан ерке жанды ортаға шақырамыз. Үнсіз жұмбақ аруымыз келсін. Еркежан, қалың қалай? Барлығы дұрыс па? Жақсы болған негізі, бірақ Еділдің кетқаны кішкені көңіл күйім түсіп қалған еді, шыны керек. Көңіл күйіңізді көтеріңіз, өйткені сіздің үміткеріңіз Санжар шығуға дайын. Жалпы таныстықтарыңыз қалай жалғасып жатыр? Қызғаныш мәселесі не болды? Қыз достар қайда? Қызғаныш мәселесі бізде шыны керек әлі бар. Шешілмеді. Шешілме дайығасына мен өткен эфирден кейін сөйлескен болатынбыз. Вроде бі шешілді, бірақ та тағы да шықты сол мәселе. Ал ортаға өзін шақырып, тағы да шешуге тұрсайық. Санжар, келіңіз. Салам алейкум. Қош келдіңіз. Әдеттегідей Еркежанның тәттілері е? Иә. Керемет. Жанат, иә, біз куәгерміз, болды ішінде тәттілер де жатыр, Рамазан сенбей жатыр оның ішінде бір дүниелердің барына. Ал Санжар, әлі қызғаныш мәселесі бар дейді, таныстықтарыңыз не болып жатыр? Өзіңіз айтып берсеңіз, бөліссеңіз. Біз сол
кездескеннен бері понедельник дүйсенбі күнінен бастап күнде кездесіп жүрміз. Вроде барлығы жақсы, бірақ сол бір өткенде қалған тема мәселе әлі жөндеп шешілген жоқ. Еркежан кішкене көңіл күйі түсіп көнбей жатыр. Көнбей жүр. Сіз де өзіңіздікінен кетпейсіз, Еркежан да өзінікінде нық тұр. Ал енді не істейміз сонда? Ортақ шешімді қайдан табамыз, қалай табамыз? Енді арақатынаста бәрібір бір адам, ол ер адам болсын, әйел заты болсын, біреуі шегіну керек қой. Сіздерде ол кім? Мен айтайын дегенім, эфирден кейін біз сөйлескен болатынбыз. Жалпылама ол шешімді шешкен болатынбыз. Алайда кешегі эфирден кейін WhatsApp желісіне жазсам, тағы да сол, білмеймін, бір интрига болсын деп қойды ма, негізі основной фотосына қыздармен түскен фотоны қойыпты да. WhatsApp желісінде? Иә, WhatsApp желісінде. Санжар! Сол маған қызық болып тұр да, егер де шынымен ұнататын болса, иә. Соншама уақыт бірге араластық. Енді эфирге мені көріп келіп тұрып, танып келіп тұрғаннан кейін енді шын мәнінде солай ма деген айтқым келген еді. Сезімі шын мәнінде бар ма деген сияқты, алдап жүрген жоқ па деген сияқты. Еркежан, түсінгенім бойынша сол өткен эфирден кейін WhatsApp желісінде өзің негізгі суретіне басқа қыздармен түскен суретін қойып қойды. Иә, кейін мен жаздым, сен не үшін қойып қойдың дегенде, кейін сразу алып тастады. Алып тастады, кешкі күні кездескенде ол тағы да түсіндірді. Енді тағы жылы жауап қойдық. Сол тақырыпты. Санжар. Сіздер дұрыс түсінген жоқсыздар. Ол сол айтқан кезде ауыстырып тастаған жоқпын. Ол оға дейін тұрған негізі. Бірақ WhatsApp желісінде қолым босаған сайын суретті ауыстырып тұрам. Сондай бір привычка бар да. Очень часто меняет. Содан Еркежан сол WhatsApp-тағы суретке бола, жаңағы оның алдындағы тақырыпқа бола қайта-қайта өзінің несін айта береді да, соны. Сізге ол нәрсе ұнамайды. Ашық ұнамайды, иә, себебі әркімнің де мына жерде отырған қатысушыларында, Еркежанның да, ол да, қыз да, достары бар. Ол мен жабысып, құшақтасып тұрған сурет қойып атқан жоқпын. Ортақ тұрған суреттер негізі. Бірақ соның өзіне де жаңағы неге ол тұрады, мен қарсымын деген сияқты. Ол жерде сіз және тағы бір адам ба, әлде көп адам ба? 3-4 адам. Санжар біреу, қателеспесем, үш қыз тұр. Үш қыздың? Жоқ, егер де сезімі болса, неге екеуміздің ортақ түскен фотоны қоймасқа деген сұрақ туындады да менің сол кезде. Ал қатысушылар тыңдап көрейік, сіздер не айтар екенсіздер? Рамазан бүгін ерекше белсенді, иә? Негізінде мен Еркежан сияқты қыздарды түсінбеймін. Еркежан, сен сияқты қыздар түсінбеймін, өзіне сенімді емес, сен әлі оның жұбы емессің, таныстық енді жалғасып жатыр. Мысалы, мен өзім Кармеламен жүрген кезде, сөйлесіп кезде, мысалы, видео қойдым да, басқа қыздармен түсірген, маған ештеңе деген жоқ. Мен ойлаймын, сен өзіңе сенімді емессің, сенімді емес қыздар солай айтады, сен анамен фотоға түстің, сен анамен промоға кірдің, білмеймін. Жігітті шошыта алатын сияқтысың сен олай. Жоқ, бұл жерде өзіне сенімді, сенімсіз емес. Просто әу бастан ақ маған келді ма, мені ұнатқан болған келді ма, такан сал сол ойда тұрмай ма? Енді ол жерде біреумен айтып тұрған, құшақтасып тұрған жоқ, достары шығар, может, бірге модел қыздары шығар, түсінуге болады ғой. Олай қызғана беріп, сен жігітті шошыта аласың, шыны керек. Жігіттерге ондай ұнамайды қызғана берген, білмеймін, бір майда дүние сияқты ол шыны керек. Сен әлі оның жұбы емессің. Қосып кетсем болады ма, Диана ханым? Бұл жерде Рамазанның жарты сөзіне қосылам, бірақ өзіңе сенімсіз деген Еркежанға аздап келмейді да. Бірақ жаңағы орнымен қызғанса болады. Бірақ кішкене Еркежан дос қыздарға бола ұлай қызғанып, қатты қарағаны мен әлі түсінбеймін де өзі, иә. Құптамаймын да дәрші. Жерайды, Рамазанның енді жігіттік көзқарасын тыңдады, қойыл босын, енді сіз қыздардың атынан не айтасыз? Қызғаныш орынды ма, орынсыз ба? Сәлем, Асанжар, қош келдің. Енді қызбала... Құл босын? Қызбала... Негізі Агата сөйлеу керек еді ғой деймін осы жерде, өйткені бізде жарнама уақыты. Жарнамадан кейін ұл босынның пікірін тыңдаймыз, және жалпы Еркежан үшін қызғаныш мәселесі таныстыққа кедергі ме, таныстықты тоқтата ма, жалғастыра ма, және де студияға келген жаңа үміткер кімді таңдады, бірге білеміз, арнамыздан алыстамаңыздар.
жарнамадан оралдық. Студиямыздың төрінде Еркежан, Жұмбақ Ару, Үнсіз Ару, және де үміткері Санжар. Араларында шешілмеген бір түйін мәселе, қызғаныш, қыз бен жігіттің арасындағы достық. Еркежан сенбейді, ал Санжар әлі де сенгісі келеді бұл достыққа. Ол осында еді пікір? Я енді менде негізі қыз баласын қызғанғанын қызғанған дұрыс, бірақ орнымен қызғанған дұрыс та негізі. Я мен алдындағы арақатынасында қатты қызғанғаннан айырылып кеткем. Может, со, жігіт ер жігітке ол кішкене көбінесе ұнамайды. Қатты қызғанғанша, сондықтан қатты қызғанып, оны кішкене алшақтатып алмау керек деп айтамын Еркежан мен саған. Кеше енді екеуі серуенде жүргенде үй жаққа қарай өткен, біздің үй жаққа қарай. А, сіз жаққа? Я, мен жаққа қарай өттік, кішкене әңгімелестік. Я, ол кезде де Еркежанның қызғанышын байқадым. Сіздің тарапыңызға деген? Тарапынан, я, қатты қызғанады екен, сондықтан да кімге олай қатты қызған қажет жоқ Еркежан. Әп-әдемі жігіт, әп-әдемі атына зат сай, әттең-ай, әттең деп отырмын. Мына жерде де кімнің әсемнің кейіпін айтпасе мен киіп алатын едім. Мәссаған, бұл өзі қыздарға не болды? Жүрегім жалғыз, жасым жетпейді дегендей ғой. Иә, кеше Санжар келді, ұл қызымен далада серуендеп жүргем. Мороженое алып, жаңа бала-шағама мороженое, тәттісі бар, Еркежанның да қолының тәттісі бар. Сонда мен түсінемін, сіз бұлардың кездесуінде қалай тап болдыңыз, қалай? Алдын күні бұлар эфирде отырды Инстаграмда, сол кезде. Я үй жақырай өтсендерші деп айтқан тұғым, ол кезде кішкене Еркежан, Еркежанның қызғанғаны сол жерде білініп қалды да негізі. Қош бармай қояқшы деп Санжарға айтып отқан еді сол кезде. Қош ай, екеулерің жаңағыдай кешкі серуендеріңді бұзбай ақ қояйын, қыдырай беріңдер дедім. И сосын кеше өзі Еркежанның өзі жазды. Не істеп жатсыз, үй жағыңызға өтейінші деп едім. Момышұлы жақта өзім ағам үйіне бара жатқан едім деді. А жарайды, келіңдер дедім. Мен сағат 8:30-9 таяу келді. Қуанып қалды мен сол кезде. Еркежанды көріп пе әлде Санжарды көріп? Жоқ, Еркежан бірінші келді. Иә, мен бірінші келдім. Сосын Санжар Еркежанмен хабарласып келген екен. Санжарды да көріп қуанып қалдым. Енді менің типажымдағы жігіт тип енді Санжардай болса мен қуанар едім. Әрине, бірақ жасы сәйкес келмейді. Енді солынысы ғана өкінішті. Әйтпесе мен де отырып алатын едім деп отырсыз ғой, иә? Кеше сұрағам, ағасы жоқ екен, досы да жоқ екен. Әйтпесе сұрағам оның бәрін. Бірақ қатты қызғанудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Ер жігітті үркітіп аласың деп ойлаймын. Бірақ сіз ол қызғанышты өзіңіз де байқадыңыз? Иә, байқадым өзім де. Түсінікті, Жанат. Сіз неге сіз? Мен де мына жерде әттен мен 24 жасым деп отырмын. Брэд Питт қой мынау, Брэд Питт қой деп отырмын ғой. Жоқ, шынымен өте сымбатты, көрікті жігіт, шын айту керек қой, оны жасырмай. Одан кейін мүмкін өздері жазатын қыздар көп шығар WhatsApp-қа. Танысайық деген сияқты. Сол үшін Еркежан айтайын, орынсыз қызғанудың керегі жоқ. Осы кезінде өзіміздің күйеуімізді 3 жыл көңілдеспен бөлістік қой. Сондықтан сол үшін айтам. Еркежан олай қызғана берме, одан жақсылыққа бармайды. Сондықтан шоколадты алып жүре бер, бүгін де жейміз деп. Білмеймін енді, екеуі жарасып тұр. Қызық негізі. Жоқ, Диана ханым, бұл жерде орынсыз қызғану емес. Оның алдында бағдарламада айтып кеткендей жазған. Одан кейін ескертсем, кешеде тағы сөз ұшырды қыздармен. Сол маған ұнамады. Жоқ, қараш, Еркежан, сен әлі официально қыз бен жігіт сияқты жүрген жоқсыңдар, дұрыс па? Сендер әлі неофициально жүр. Ол енді мені ұнатып келіп тұр ғой. Ухажор, пока что орысша айтқанда үміткер. Әлі сен үмітпен жүрсің. Осындай ухажорды қайдан тауып алатын сөздер? Мен айтайын дегенім, Диана ханым, үміт беріп жүр ғой сен әлі. Иә, мен сенің қызың боламын деп айтқан жоқсың ғой. Қазір егер сендер ары қарай жұп болып қыз бен жігіт сияқты жүріп, содан кейін барып жазса қыздар, ол бір жөн. Ал қазір босқадан босқа не? Әлі ерте сіздің әлі ерте, әрине. Ол дұрыс, менің ойымша ол дұрыс емес сияқты. Сіздің ойыңызша қалай дұрыс, Еркежан? Енді менің таңдап, мені ұнатып келіп отырса, басқа қыздармен сүресудің қажеті жоқ деп ойлаймын. Назым, микрофонға сөйлейік.
Жоған бағанда мен Еркежан айтып отыр ғой, мені ұнатып келді, яғни ол ешқандай сурет салмау керек дегенде қылып отыр да. Енді сенің өзіңде, сезім бар ма? Яғни қызғанғаныңа қарағанда сезім бар шығар. Әлде тек маған келдің ба, значит, сен ешқандай сурет салма деген бір талап қойып отырсың ба? Сезім әрине бар. Сезім әрине бар дейді. Бека? Не, этот Наирды не отыр, өзі шошып отыр ғой бүгін кәдімгідей қыздар. Айтып отыр, е, әдемісі әдемі ғой, бірақ бүйтіп негізі айтудың қажеті жоқ негізі. Мына жігіттің де ойын өзгертіп жіберулерінде мүмкін ғой. Сондықтан қыздар жаңадан мына жақтан жанына тап кен шығып, мына жақтан ол болсын шығып айтыдыр. Мәссің ба деп кім мере айтса, иә деп қояды өзі. Соны айтып отыр негізі. Жақсы жұп көріндер ары қарай, бірақ Еркежан сен жақтан да кішкене өйтіп қатты қызғана берме негізі. Жігіттің де ойы, иә, зай емес, ойы кетіп қалды мүмкін де. Сондықтан өзің айтып отырсың ғой, барма, өзің де көрсетсе тартыл. Бұл саған барынша тартылып отыр, сен де тартыл. Асыл не істе солтықтан. А так әдемі жіп қой. Енді сымбатты жігіт қой, оны барлығымыз мойындап жатырық та. Енді жоқ, мен айтып отырмын. Ал енді сезім бар жерде қызғаныштың болғаны да дұрыс шығар мүмкін. Қызғаныш, значит, сезімінің бар екенін көрсетіп жатыр. Соны құр жібермей, мүмкін тезірек жіп боларсыңдар деген керек. Бүгін Мерей мен Гүлжайнаш қатар отырып қалыпты. Мерей әзілдеп жатыр ғой, Диана ханым, бүгін ашуланбаймын, өйткені маған жаныма сабыр келді, сабыр келді. Ал сабыр сөйлесін, сіз не дейсіз? Мына жерде енді қараңызшы, қанша қыздар сезім білдіріп жатқан соң қызғану орынды деп ойлаймын. Мына жақтан барлығы қандай сымбатты жігіт, сымбатты жігіт деген кезде әрине жанындағы адам қызғанады, оның үстіне сезімі бар деп айтып отыр. Сондықтан мүмкін қызғаныш та орынды шығар ол жағынан. Рахмет. Еркежан, енді біреу дұрыс дейді, біреу бұрыс дейді. Сіз үшін өзіндік бір дұрыс нұсқа бар. Ары қарай енді білмеймін, бұл мәселені қалай шешесіздер? Таныстықты жалғастырып, бірігіп шешуге тырысасыздар ма? Әлде не болады? Соны бізге айтсаңыз. Диана ханым, мен ара қатынасты тоқтатқым келіп тұр. Не болды? Еркежан? Диана ханым, мен дұрыс деп ойлаймын, өйткені шынымен де қыз қызғаншақ, ертеңгі күні жігіт модель болып жұмыс жасайды. Полюм етен не болады, бақыт болмайды, сол сияқты. Дұрыс деп ойлаймын. Қосып өтсем бола ма? Мен бірінші эфирден бастап айттым, мен модель емеспін деп айттым. Сіздер менің сөзімді кішкене бұрмалап басқаша болып кетті. Мен деген ол жеке, қалай айтсам болады, хобби сияқты. Мен эскиз жасаймын да оны өткіземін, одан табыс көремін. Мен модель емеспін, онымен жұмыс жасамаймын. Соны араластырмай қойсаңыздар деймін да. Өйткені бір дұрыс емес бұл жерде, менің мамандығым емес нәрсе болып отыр да. Вот сол. Бірақ Еркежаннан қазір сұрайын деп отырдым, сен асығыс айтқан жоқсың ба оны? Мен түсінбедім. Еркежан. Мына жерде асығыс сияқты. Айтпайсың ба? Жанат ханым, сіз я бер жағына шығыңыз, я ар жағына шығыңыз. Мен екі жасты қосайын деп отқан ғой. Жоқ, шынымен асығыс Еркежан. Енді сол бір қызғаныш деген сезімнен сен сол қызғанып, соны ары қарай жалғастырғың келмей жатыр да. Сен ары қарай күресуің керексің ғой, сондай осындай сымбатты жігіт келіп тұрған кезде. Сезімің бар дейсің, сезімің бар болса не үшін тоқтатып отырсың? Негізі, енді білмеймін, өткен бағдарламада айтып кеттік, ата-ананың ризашылығы болу керек деген мәселені. Сіздің анаңыз қарсы ма? Мен анам қарсы болды, иә. Бұл жерде жаңғыз қызғаныштық емес, қызғаныштықтың орны да бар, орынсыз да бар. Мен оған да көз жұмып жүре беруші едім. Анам қарсы болғаннан кейін мен жарайды деп айттым. Диана ханым. Гүлжайнаш. Мына жерде енді ата-ананың разылығы әр некеде маңызды негізі. Қыз жақтың да ата-анасының разылығы болу керек, жігіт жақтың да әке-шешесінің разылығы болу керек. Енді егер шынымен де анаңыз қарсы болып тұрса, бұл шешіміңіз дұрыс деп есептеймін. Және Диана ханым, мен бір ұсынысым бар еді. Мына жерде енді жігіт те өз бақытын табуға келген ғой, Еділ де жаңа шығып жатыр. Мүмкін осы жігітті қатысушы қып қатарымызға қосамыз. Мәссаған, бүгін не болып кетті біздің бағдарлама кәдімгідей? Айналып кеттік. Енді Еркежаннан бұндай шешімді біз де күтпедік, ұл болсын. Сіздер не айтасыз, Агата? Енді жоқ, сырласу несі, сырласуда әсемдер бар ғой.
На жерде енді кім Еркежан енді кішкене асығыстық таныттың енді кішкене ойланып шешімді қабылдауын керек етті енді қазір өз бақытын өз қолынан ұшырып отсын да мысал қазір на жерде ата-ананың разылығы дейсін разылығын алмай мен бақытты бола алмаймын дейсін де Еркежан енді бірақ енді кешегі енді сен маған айтып отсын ғой ата-анам осындай үйде қонақтар бар еді қонақтар кемге санжарды көріп үйге шығарып салған кезде о молодец жақсы күйеу бала болатын сияқты деп айтты дедің енді мына жерге келіп енді ата-анамның разылығы деп отырсың да не ата-ананың разылығы өзің бақытты болсаң ата-анаң саған қарсы шықпайды Еркежан ең бірінші сен бақытты болсаң ата-анаң да бақытты болады сол себептен сен асығыстық шешім қабылдадың енді тағы ойланып көр енді тағы да мүмкіндік беріп көр деп саған тағы айтқым келеді мен сұрағым Еркежанға енді мысалға ата-ана қарсы болады ғой бір белгілі бір себеппен бұл жерде не үшін қарсы болып тұр дегім келіп тұр себебі жігіт ешбір жаман қылығын әлі көрсеткен жоқ әлі ашылған жоқ иә ешбір жамандығын көрмедік қой біреудің мына жері мынандай мына деп мысалға бір себеп болады да бір қандай себепке сүйеніп қарсы болды маған жас мәселесі ешқандай кедергі келтірмесе анама кедергі келтіреді екен меніңше қанша жас бір жас арамыз ол менен кіші болып тұр да бір жастан аз одан негізі ай анама маған ер адам менен үш екі жас үлкен болу керек деген жай ғана сылтау сияқты диана ханым мен қосассам болады ма менің ойымша ол адам жасына байланысты емес себебі ақыл өрісі қандай болса ол 21 жаста да жаңағы өзінен бір екі жас үлкенмен де жүре алады бір екі жас кішімен де мен Еркежан бұлай айтқанын күткен жоқпын кеше барлығы жап жақсы болған біз бірге барып келдік енді келіп мен өзім түсіне алмай отырмын кеше біздің есік алдында отырған кезде кәдімгі еркелеп жақсы ақ отыр едің ғой қандай ой сені олай мазалап кішкентай суретке бола бұндай таныстық тоқтататындай қызғаныш мәселесі болып отыр ғой деймін мен жоқ диана ханым егер де айтып тұрмын ғой анам қарсы еркежан өзі қаламаса тоқтат десе оны жабудың қажеті жоқ еркежан өзің неңде тұра бер енді қатысушылар айтты деп мына жерде жалғастырудың қажеті жоқ өзің тоқтатқың келіп жатыр ма тоқтат деп айтқым келеді саған өзің шешімің еркежан тағы да енді нақтылап сұрай кетейін санжармен ары қарай таныстықты шынымен де тоқтатасың ба нақты түрде иә тоқтатамын нақты шешім санжар осылай болды ренжімеңіз өкпелемеңіз бізге өзіңіздің жүрегіңіздің жартысын кездестіресіз деп ойлаймын рахмет аман болыңыз сау болыңыз еркежан шығарып салайық жақсы жоқ тәттіңіз қалып қалды деп жатырмын бүгін шығарылым тосын жаңалықтарға толы көреміз енді не болатынын ал дәл қазір бізде жаңа үміткер сондықтан шымылдығымыз жабылсын шымылдық гизат жүгіріп бара жатыр гизат енді барлығын үлгеру керек рахмет гизат иә еркежан енді таныстығын кенеттен тоқтады таң қалдық барлығымыз гүлжайнаш қызғанышы орынды деді жанат үміткерді Брэд Питке теңеді ұл болсын қап әттеген ай бір екі үш жас болғанда шіркін ай деп арманда кетті енді білмейміз не боларын гүлжайнаштың да шешімін алдағы уақытта біле жатармыз ал дәл қазір бізде тағы да жаңа үміткер және ол жігіт ұл болсын өзін көрсетіп жатыр мен бармын мен шығайыншы дейді перизат ханым дейді назым алия бар назым жанат алина гүлжайнаш дейді
Ешбіріңіз бұл есімді атамадыңыздар, үміткер тағы да ерке жанды таңдады. Еркежан, көзіңізге жас алдыңыз, не болып қалды? Кімнің сөзі қатты тиді, ауыр тиді? Айтқым келгені, қазышылар бәрі шабыл отыр ол маған қарай. Қызғаныштың есі деп, мен қызғаныштан емес, атанам, мен анамды тыңдайым. Ол кісінің сөзі мен үшін заң болып табылады. Жоқ деді ме, неше мен үшін жоқ болып саналады. Қатысушылар сіздің жеке басыңызға тіл тигізбеді, Еркежан. Тек қана сізге жақсы жігіт қой, мүмкін тағы да танысып көрерсің деген бір өтінішін білдірді. Ал сізге қарсы шығып, Еркежан, сен андайсың деген сөздерді айтпады, сондықтан көңіліңізге жақын қабылдамаңыз. Жай ғана сізге деген бір жақсылығы ғой, жақсылық тілегені, Санжармен мүмкін жарасып кетеді деген ой. Сондықтан еш уайымдамаңыз. Білмеймін де, үміткер білді ме, алдын ала дәл осылай болатындығын білмеді ме, қандай жауапқа дайын болды, қандай оймен келді біз үшін де бұл беймәлім, сондықтан студияға Еркежан дайын болса, сабырға келсе, өз-өзін қолға алса, үміткер өткені бәрібір сізді таңдады. Жақсылап қарсалайық, Еркежанның кезекті жаңа үміткері студияға келсін. Қош келдіңіз, танысайық. Қош көрдік. Есіміңіз? Есім Дархан болды. Дархан, ал жасыңыз? 25-те. Еркежан, сіздің жасыңыз 24-те. Демек, бір жас үлкен. Еркежан, қай жылғы болады өзі? Еркежан? 95-ші жылғымын. Жасты екеніз қонды? Осы алдыңғы таныстығы рағатнасы жас мәселесінің кедергісінен тоқтап қалған еді. Сізді де бұл дүние күтіп тұрған жоқ па? Негізі жас мәселесі дейтіндей көрдім я эфирді бағана сыртта отырып. Бірақ арамыз жасымыз бірдей болғаннан кейін мүмкін бағымды сынап келіп отыр, мүмкін барлық жақсы болатын шығар деген ойда. Мен Еркежан, жыламаңыз, көңіліңіз күйіңіз түсірмеңіз сіз. Сіздің енді көз жасыңызға тұратындай адамдардың айтқан пікірі маңызды емес деп ойлаймын. Дархан, жасым 25-те дедіңіз, немен айналысасыз, қай жақтың тумасысыз? Өзім оңтүстікті Қазақстан емес екен ғой қазір. Түркістан облысы, Жетісай қаласының тумасымын. Иә. Өзім Алматыда 20 жылдай болды тұрып жатқаныма. Негізі осындай асабалық, сондай қасиетім бар. Той басқарасыз? Иә, той басқарамын кішігірім. Түсінікті, түсінікті. Ал неліктен таңдауыңыз Еркежанға түсті? Енді мынау қосылайық бағдарламасында Еркежан ең үндемей отыратын қыздардың бірі, өте сыпайы, мінезі де жақсы, нәзік қыз деп білем. Сол үшін көзім Еркежанға түсті. Түсінікті. Ал Еркежан, сөз кезегі өзіңде, таныстық басталсын. Қош келдіңіз, есімі қалай дедің? Дархан. Дархан, отбасында неше ағайындысыздар? Отбасында үш ағайындымыз, ағам бар және кішкентай қарындасым бар. Өзіңіз отбасыңызда қанша адамсыздар? Ағам бар, әпкем бар және мен кенжесімін. Маған қояр сұрақтарыңыз бар ма тағы да? Сізге қояр сұрақтарым. Жалпы, немен қызығасыз өмірде? Немен айналысқанды ұнатасыз, немен айналысқанды ұнатпайсыз дегендей ғой? Бір хоббиіңіз бар ма, өзіңіздің айналысып жүрген, бір қол өнер деген сияқты, сүрет салу, немесе музыкаға жақынсыз ба? Жоқ, ондай өнерлерім жоқ, бірақ бос уақытында көмесе тамақ дайындауды жақсы көрем. Ал негізі мамандығым бойынша және көп хоббиімді болып кет, визажист яғни. Солай. Түсінікті, рахмет. Рома? Жана, Дархан, қош келдің. Қош көрд. Жаңа қызғаныш деп отыр ғой енді, сен оған қалай қарайсың, қыздың қатты қызғанғанын?
негізі махаббат дегенде қызғаныш болады ғой қайткенмен де. Бірақ бұның екі тарапы да болады ғой, әр таяқтың екі ұшы болады ғой. Сол сияқты тонкая грань деген болады қызғаныштың да. Қатты қызғанудың да қажеті жоқ деп ойлаймын. Егер шынымен де ол адамды сүйетін болсаң, онда сенімділікпен қарау керек сияқты. Бірінші очередь. Ал бірақ қызғанбасаң да болмайды. Өзіңе де приятно ғой қызың сені қызғанса. Значит, сен важныйсың ол адамға. Дархан, ал сіздің қыз достарыңыз көп пе? Суретке түсетін, қайта-қайта сізге жазатын, мазаңызды. Иә, алдыңғы бағдарламаны көрген кезде осындай бір мәселе туындаған еді, иә. Кездесуде бір суретте менің қыз достарым бар, иә, жоқ емес, бар, жақын араласатын қарындасым деп білетін қыз достарым бар. Бірақ та енді қызбен кездескеннен кейін енді қызға көңіл бөлу керек қой, свидание дейді ғой кездесуде. Ол басқа жақтан суреттер келіп, оны интернет өшіріп тастаған дұрыс сияқты. Қазіргі таңда әлеуметтік желілерге беріліп кеткен, Инстаграм дейді. Ода отырғаның, значит, қызығушылық жоқ деген белгі да, қасында отырған адамға. Құрмет көрсетпеу деп білем. Түсінікті, түсінікті. Еркежанның енді дәл қазір көңіл күйі де дұрыс болмай тұр, өзі де сұрақтары таусылып тұр. Мүмкін Еркежан шымылдықты ашып, сізге бір жеңілірек болатын шығар. Қалай қарайсыз? Я шак-шак. Ашылсын. Ал Султан Бен, шымылдығымыз ашылсын. Жанымды жербеші, I need you, baby. Қасымнан кетпеші, love you, baby. Сөзіме тек сен жан. I love you, baby. Бағымсың берілге, I need you, baby. Болшы тек менімен, I love you, baby. Менде туындаған бірінші сұрақ. Аха, деп қойшы. Еркежан, сен бүгін Еділдің жобадан кететінін білдің бе және таныстықты Еділ үшін тоқтаттың ба? Жоқ, шыны керек мен білген жоқ. Керісінше мен көңіл күйім сықпаған болатын жобадан кеткеніне. Маған жаңа қоштасуымды айтты ғой, енді сен кетсең мені кім қолдайды деген сияқты. Вот кеттім қолдап. Еділ, бұл шынымен де Еділ жарнама деп ғой, эфирге дейін айтты, иә. Мен жобадан кетем, өзіндік бір себептері бар, оны алдағы уақытта білесіздер деп. Одан кейін сол сәтте эфирдің сыртына шыққан кезде бірден біздің редакторларымызды тауып алып, мен бүгін Еркежанға үміткер болып шықсам бола ма деді. Біз сұрадық, Еркежанның үміткері бар ғой, Санжар деген. Қалай болады десек, жоқ, мен бүгін бәрібір шығам деді. Сонда тағы бір сұрақ туындайды. Еділ, сен бүгін Еркежан таныстықты тоқтататындығын білдің бе? Шыны керек білген жоқпын, бірақ Еркежанға қанша намектеп айтсам да ол түсінбеді. Бірақ та енді кішкене бір подходтар жасадым, бір маған деген бір сразу қайтар жермесін деген сияқтысы. Сосын кейін мен осы сезім, осы шешімді нақты ойластырып жүргенмін. Негізі Еркежан келе бере сол осы қадаммен мен барлығына дәлелдегім келді. Мен ана жақта отырып айта бермей болатын еді, Еркежан саған ғашықпын, саған сезімім бар деген сияқты. Бірақ та осы қадаммен мен Еркежанға да бүкіл қатысушыларға да шынайы сезімім бар екенін дәлелдегім келді. Сонда сен осы қадаммен, яғни үміткер болып кеттің, одан кейін Еркежанға дәлелдегің келді демек. Көп сөз, көп сөйлеп, мына жерде мәселе айтатын болсам, барлығы мен жеушет, сен ылғи айтатын едің ғой, справедливіс қайда, сен ылғи айтатын едің ғой, бір қатысу үшін жақсы көріп қалсаң, үміткер болып біреуін кету керек деген сияқты. Бұл сезім мен жақтан болғаннан кейін, мен өзіме сенімді болғаннан кейін, мен сен ұнатқаннан кейін, нақты қадамды осылай жасағым келді негізі. Түсінікті ғой, бірақ Еділ, енді сен әр нәрсені аңдап, қадамыңды басатын жігіттердің бірісің, және енді сен қатысушы емессің. Таңертеңнен төртке дейін бұл жерде отырмайсың. Тек қана егер Еркежан сенің ұсынысыңды қабыл алса, үміткер болып шығып кетіп жүресің. Сен оған дайынсың? Дайынмын, сол үшін. Ал қара, демек сен үміткер болып кету үшін сен бір белгілі сенімдікке ие болуың керек еді. Демек сен алдын ала Еркежанмен мүмкін сөйлесіп, нақты өзіне деген бір сенімділікті алғаннан кейін ғана барып бұл қадамды жасадың деген ой менде туындап отыр. Мен Еркежанды бір жеті бойы зерттедім.
Қандай қыз, қандай жағдайда жаңағы отказ береді, қандай жағдайда бұл жігіттерді жаңағы жігіттерге қандай қалай подход жасасаң жігіттерге заимнисту ответ береді деген сияқты. Еркежан ылғи жазады, маған нақты жігіттер керек, маған қадамы нық жігіттер керек деген сияқты посттар ылғи салады. Соның бәрін бақылап оқып осындай шешімге келдім. И бұл шешімім қатысушылардың тарапына да бір мынандай не болған сияқты болды да, жаңағы үндеу. Мысалы Рамазанға мен қарсы болған жоқпын алдында. Сол кезден бастап мен нетіп жүрдім, жаңағы біліп жүрдім, чтоб Рамазандар көрсін осылай жасау керек, халық көрсін мен шынай екенімді, менің осындай екенімді. Ылғи шырылдап отырамын ғой, біреу үміткер болып кетсін деген сияқты. Алдында Арыстанда мысалы шығып кетіп қайтадан кіріп қайтадан қатысушы болды. Менің қадам нақты. Өзіңе сенімді? Өзіме сенімдімін. Ал бұл жайлы қатысушылар болмаса жайық білді ме? Жайыққа шет жағасын айтқам, бірақ жайық түсінбеді деп ойлаймын негізі. Ал қатысушылардан біреу? Қатысушылардан ешқайсысы білген жоқ. Ешкім білген жоқ? Ешкім білген жоқ. Сол үшін бүгін жаңағы бізді отырғызады ғой басталған кезде. Иә. Еркежанның жанына отырғызған сұрадым. Еркежан жанына отырдым. Өзің сұрадың? Өзім бақылап отырдым. Сосын кейін үміткерің қалай, үміткерімен қалай кездесіп жатсыңдар деген кезде осындай жаңағы ситуацияның бәрін айтып берді. Мен жаңа көрдім ғой жаңағы. Иә. Жаңа айтып жатыр жаңағы үміткер неғып жер басын деген сияқты. Бұл Еркежан мен білдім. Еркежан сол болашағы жоқ бұл жұптың. Мен негізі бүгін қайтармаса ертең келер едім, қайтарған күні келетін едім, бірақ сәті бүгін түсіпті, мен соған қуаныштымын. Үйге қайтпай қайтадан осы жерге кіргеніме. Барлығын ойластырып қойғансың ғой, кәдімгідей бір стратегия дейсің ғой. Бір жеті бойы бақыладым, бір жеті бойы қарадым, қандай ситуацияда қалай жауап беретінін шын білемін. Мен қайтармайды деп ойлаймын. Мен сондай нақты, ол жерге қазір басқа біреу кіріп келсе де мен өзім шешім жасадым, қатысушы кеттім ғой. Енді шешінген судан тайынбас дейді, артына дейін апарамын деп ойлаймын. Түсінікті. Еркежан да өзі таңғалып отырған сияқты. Еркежан, жалпы Еділмен жақын сырласып әңгімелесіп жүрдіңіздер ме осы уақытқа дейін? Иә, Еділ ол бірінші күннен бастап маған қолдау көрсетіп жүрген жан болғаннан кейін шынымен де көңілім қатты босап кетті қалғанда. Енді мен не істеймін, мен не қайтемін деген сияқты. Кейін қатты қуанып кеттім, шын айтсам келіп тұрғанына. Мәссаған. Ал Еділдің әпкесі сөйлесін, Назым. Жаңа енді Еркежанға ренжіп отырған ана жігітті неге жібердің, апа деймін жігіт еді ғой деп. Бірақ енді оның орнына өзімнің інім келгеніне одан да қатты қуанып отырмын. Енді Еділ басқан қадамың құтты болсын деймін ба. Соңына дейін жеткіз, махаббатың үшін күрес. Мінекей действительно Еділдің анасына келін болатын қыз деп ойлаймын, себебі көп сөйлемейді, ешқандай артық қылығы жоқ, сырттан байқаймыз ғой. Нағыз Еділге лайықты сияқты. Агата, пікір жоқ па? Иә, жарнама болайын деп жатыр. Агата, бір енді дәстүр бойынша сөзіңді бастап қой, одан кейін жарнамаға барайық. Еділден үміткер. Агата, сөзің аузыңда, бізде жарнама. Құрметті көрермен, алыстамаңыздар. Құрметті көрермен, бүгін тосын жаңалықтарға толы шығарылым болып жатыр. Енді Гүлжайнаш бізді өзінің шешімімен таң қалдыра ма екен алдағы уақытта? Жобада қала ма, жобамен қоштаса ма, ол жағын қазір талқылаймыз. Бірақ әуелі бізді таң қалдырған, сіздерді таң қалдырған Еділ бар. Үміткер атанып отыр, жобадан арнайы Еркежанға сезімін білдіру үшін шыққан екен. Ойлаңыздаршы, осындай батыл қадамға барып отыр. Еркежан әлі абдырап, сенер сенбесін білмей отыр. Еркежан. Жана ханым, мен негізі жаңа ғана өзімнің жақсы танитын, енді үміткерімді шығарып тастағаннан кейін кішкене шок болып тұрғаным, Еділ маған қайтын үміткер болып келгені. Негізі мен Санжарға тоқтатайық деп айтқан себебім кішкене ата-анамның да анамның да қарсылығынан бұрын кішкене жігіт қой, енді жігіт ретінде сынайын деген ойымда да болған негізі. Ол қазір маған просто олай орнына тұрып былай айтты да, былай ренжіп былай жарайды деген сияқты. Мен жігіт болғаннан кейін мен ойлаймын да, жоқ, жігіт болғаннан кейін ойлаймын да, енді өзінің сөзінен нық тұру керек қой. Мен сені қалаймын, мен ешқандай қарсы болса мен өзім анаммен өзім сөйлесіп көрейін дегенде бір аузынан ондай шыққан да жоқ та мысалы. Еркежан, сонда сынау ретінде ғана айттым ба, жоқ әлде шын
ниетіңмен айтып. Иә, менде де сондай сұрақ туындап отыр. Еркежан, Санжарға деген ойың, Еділге деген ойың қалай болып жатыр жалпы? Давай, до свидания. Рамазан, күліп жатсың ғой, не болды? Жоқ, Жанахан. Жоқ, Жанахан, мен бұл жерден кетпеймін. Еркежан отказ берсе де мен бұл жерден кетпеймін. Үміткер болып до конца қаламын. Шын айтам. Мен ертең, шын айтам. Ертең егер болмай жатса да, мен алып қашуға дайынмын. Шын айтам. Сол құлағың алтын сырға сен. Үйткені үйдегі әжем мен айтты, осында Еркежанда бір сүйіккім деген, осында Еркежан сияқты бір спокойный бір келінім болса ғой, шай ішіп отқан кезде әңгімелесетін деді. Мен бір сөзін еткен жоқпын. Гүлжайнаш. Негізі мен бір жағы қазір Еділдің осы әрекетіне бір жағы қуанып отырмын, себебі енді мына жерде болса болды, болмаса болмады, басқа үміткер күте берем деген жоқ. Жобадан шығып үміткер болып соңына дейін барам деп отыр, өзінің шынайы көңілін білдіріп отыр. Сол себепті ер азаматтар дәл осылай нақты шешімен жүру керек деп ойлаймын. Рахмет, Жайнаш. Рома. Мен Гүлжайнаштың несімен келіспеймін, пікірімен. Өйткені жаңа айтып отыр ғой. Әрине келіспейсің енді. Енді сіздер Кармела екеулеріңіз жобадасыздар. Маған тиісіп айтып отыр да, басқалар сияқты деп. Мен айттым осы жерде, кетем дедім. Редакцияның шешкен шешімі болды. Бұл жерде қатысушыларды айтты, қалыңдар, дәлелдеңдер деп ше, бізге көз алдында жүріңдер деді. Енді мына жерде білмеймін, енді өзің де айттың қал деп. Енді не істеп жатсың мына жерде, білмеймін бір. Жоқ, Рамазан. Қалай болды да бір ана бар ғой. Еркек айтады ғой. Ана бір алдыраспан есіме түсіп кетті. Еркек екенімді қалай дәлелдейін, Машапай деген сияқты соның сияқты болып тұр да, сенгі бір күлкінішті болып тұр. Шыны керек мен вообще сенбеймін. Жаңағы да реклама кезінде байқап қалдым, мынау микрофонды жауып кімге Еркежанға бір нәрсені айтып жатсың, білмеймін бір дешевый бір пиарщиксің ба, білмеймін вообще құрылған сценарийларыңа вообще сенбеймін. Бір индийский кино емес мына жерде, білмеймін енді корейский кино кетті ғой. Осы жерден қоя салыңдаршы, мен күлкімді келтірмей, шыны керек. Сен сенбейсің? Сенбеймін вообще. Бірақ Еркежан кімді, жаңағы жігіттің аты кім? Санжар. Санжарды ұнататын сияқты. Ал бұны құрлаған екеуі Еділдің бір сценарий сияқты, білмеймін. Алып қашамын деген әңгімесін бәрі өтірік. Күшті, күшті айтты. Мерей, Бека. Енді Еділ, жаңағы Гүлжайнаш айтып кетті, Гүлжайнаш сөзімен толықтай қосыламын. Еділ молодец, қуанып отырмын жаңағы шынымен де. Білмеймін, Рамазан деген жаңағы Гүлжайнаштың сөзін өзіне қабыл алып қалды ғой, білмеймін не үшін екенін. Ол негізі сен туралы айтқан да жоқ қой. Енді айтқан сөзінде тұр бауырым, до конца бар, сәттілік, тойға барайық. Негізі бұл шешімді жай құптамаушы еді. Негізі айтқанда мен жайыққа шет жағасын кішкене айтқанда түсінбеді. Қатты ұрысып, нең бар, біз отырық қой, бізге де қыз келеді деген сияқты айтты. И бүгін таңертең жайықтың жобаға келмейтінін білген кезде, жайықты бір белгілі себептермен мен қуанып кеттім, шын айтамын. Сол сәтті пайдаланып кеттің бе? Сағат ерте, сағат 7:30 келіп алдым да осы жерде. Шын редакторларды күттім, сосын қатты бір ниетпен айттым да осын өтінемін деген сияқты ша, мен Жанахан, жоқ болмайды ғой. Еркежанға сұрақ қойсам болады ма? Еркежан, жаңа сынадың ба әлде шынымен айтшы, жаңағы жігітті жақсы көресің ба, ұнатасың ба? Сынаған жоқ. Ұнатасың ба шынымен? Жай кім еді тоқтасын? Өзі жауап берсін. Шын айтшы. Иә, шынымен де Еркежан, айтып жатырсың мен сынадым, жоқ дедім, ол тұрып кетіп қалды. Одан кейін сен көзіне жас алғандай болдың, одан кейін Еділ кіріп келді. Бір ал артынан кетіп қалды да кезекпен кезек. Сен нақты нені қалайсың? Бұл жерде біз айта береміз, қатысушылар айта береді, бірақ сенің өзіңнің бір шыңнан шыққан қалауың болу керек қой. Жанна ханым, мен негізі Санжармен сөйлескім келіп тұрғаны. Маған не айтса да ол қабылдамайды. Ал Еділге қандай жауап береміз? Сонда Санжарға тағы да иә, Еділге жоқ деген жауап па? Санжарға иә деген емес, Санжармен мен сөйлескім келіп тұр просто. Ал Еділ? Еділге мен шешімімді... Кейін айтпайсың, ешкіммен де сөйлеспейсің. Демалыс күндерінде ойланып айтасың. Иә. Қазір қайтарса Еділ қайту керек қой, болды ол. Үміткер қайттан қатысушы келіп, мына жерге күлкілі болады. Сен пока демап, все, шығып кетті, достойно шығып кетті осы бағдарламадан. Қазір мына жерден қайттан қатысушы болсаң, вообще прикол. Жоқ, қатысушы болмаймын. Жоқ, қатысушы болмайды, өйткені бұл шынымен де күлкілі жағдай болып кетеді. Қазір егер қайтадан Еділ орындыққа жайғасса, ондайға жол жоқ. Сондықтан Еркежан, сен түсінесің бе, бұл жерде қазір Санжар, Еділ екі үміткер болып тұр да? Сен шешім қабылдау керексің. Бірақ енді Санжармен тағы бір мүмкіндік сөйлесіп көруге, ал Еділге қалай сонда? Мен түсінбедім. Ешқандай да мүмкіндік жоқ. Мен бұл орынға ешкімді отырғызбаймын. Менің Жанахан, бұл орынға ешкімді отырғызбаймын. Қой, Жанахан. Маған мүмкіндік беріңізші Санжармен тағы бір сөйлесуге. Сөйлесіп көрмейсің Санжар. Келмейді Санжар.
Санжар студияда ма екен? Студияда болса, әлде кетіп қалды ма екен? Кетіп қалды деп айтып жатыр ар жақтан. Жаңа ғана Санжарға жоқ деп айтып, жаңа бірде сөйлескен көрем деп айтып отсын. Мен саған нақты қадам жасап отырмын ғой. Санжар, сен болашақ жоқ Санжар мен сенде. Енді қазір қатты қысым көрсетпей қояйық. Еркежан өзі білмей отырған сияқты не болып жатқанын. Сондықтан Еркежан, білмеймін енді демалыс күндерінде бір күн Еділмен сөйлесіп, бір күн Санжармен сөйлесіп, дүйсенбі күні бізге нақты шешімді айта жатарсың деп ойлаймын. Өйткені Еділ сен үшін жобадан шықты, ал Санжармен арақатынасты бірінші сен өзің болып тоқтаттың. Сондықтан дүйсенбі күні нақты шешімді айта жатарсың, бірақ Еділ бірден айтайын, қандай шешім болса да сен өзіңнің шешіміңді таңдауыңды жасадың, сен жобаға қатысушы болып келуін білмеймін деп екіталай сияқты. Келмеймін қатысушы. Келмейсің. Яна ханым, мен еткен өзім выборым жасадым. Бірден айта салайыншы, мына жерде бағана қайтарған, қайтардың ғой, енді кеп мен сынадым деп отсың да, сен өгізде көзінен жас шығып айтты да, мынадан кейін кім Санжар кемейтін сияқты, мынадан кейін сен қанша сөйлесем десең, а Еділ сен хотя бы бұндай ойын болатын болса, бір екі апта күтуің керек еді, басылып екі аптадан кейін сен үміткер болып келген кезде саған болатын еді. Сен қазір мына қызды қысып тастадың да, ал қазір сен Санжармен сөйлесем дейсің, Санжар сөйлеспейді сенімен мынадан кейін, білмеймін мен ол қандай жігіт екен, егер сөйлессе сен кәдімгі басып тастадың ол жігіт, қайтарып тастадың да Еділді қабылдап отырсын. Еділ хотя бы сенікі де дұрыс емес бұл жерде, бір екі аптадан кейін келуің керек еді хотя бы. Енді барлығы асығыстық болып кетті. Еділ, егер бізге айтқаныңда мен Еркежанға деген ойым бар дегенде, мүмкін бір біз ойластырып басқаша айткені кішкене күтетін едік, бек айтпақшы. Бірақ енді сен бізге айтпадың, менің өзім бір жұмысым бар, ұсынысым бар, басқасы бар, айта алмаймын бірдеңе деген кезде біз өзіміз енді білмей қалдық. Сыртта айтты сөйтіп, дұрыс болмайды деген сияқты, нұқсан келеді деген сияқты. Бірақ мен тойтарыс беріп, мені сыйласаңыздар, мен өзім алып шығамын. Ондай болмайды деген. Бірақ сен райыңнан қайтпайсың. Райымнан қайтпаймын мен. Еркежан, ұсынысымыз сол баяғындай, дүйсенбі күнге дейін екі күн бар сенде ойлануға. Білмеймін енді ұлдар айтып жатыр ғой, Санжар енді келе қоймас, бұл жерге сөйлесе қоймас деп. Сенің ғана қолыңда кімді қалайсың, кіммен бірге болуды қалайсың? Я Еділ, я болмаса Санжар. Бұл жерде өзің ғана қабылдайсың шешімді. Енді мен Еділге еш нәрсеге кепілдік бере алмаймын. Еділ, иә деген жауапқа да дайын бол, жоқ деген жауапқа да дайын бол. Асығыстық шешім қабылдаған жоқ деген жауап жоқ, иә деген жауап қана қабылданады. Мен нақты айтам, сен жаңа қайтардың, қайтарғаннан кейін мен кірдім. Бір жеттен кейін, екі жеттен кейін келсем де, ешқандай да ештеңе өзгермесе, менің алдымды біреу орап кетуі мүмкін еді. Еділ, бұл жерде сен сөзің дұрыс емес. Бұл қыз айтып отыр ғой, ата-анам сөзі әрқашан мен үшін орында деп. Ертең сен бұл қыз сен қабылдамаса да, жоқ десе де сен алып қашатын болсаң, бұны ата-анасының сөзі заң. Жоқ, қарашы, мен қайтар деп айтқан жоқпын ғой, дұрыс па? Мен қайтарғаннан кейін қуанып кіріп отырмын. Мен бұның шешімінен неткен жоқпын ғой. Енді қазір келіп басқаша айтып отыр. Мен түсініп отқан жоқпын негізі, шын айтамын. Қайтарам деді ғой. Қайтар деді. Қайтарды. Қайтарса да сол бір екі аптадан кейін кіруім керек еді. Сен енді қазір дұрысын біз бәрібір таба алмаймыз. Қайсысы дұрыс болды, не істеу керек еді, қанша уақыт күту керек еді, болар іс болды, бояуы сіңді. Ары қарай барлығы Еділ саған да емес, бізге де емес, қатысушыларға да байланысты емес, барлығы тек қана Еркежанның қолында. Сол үшін енді эфирден кейін күтіп сөйлесесіздер ме, ертең сөйлесесіздер ме, әйтеуір дүйсенбі күні сені де күтеміз, Санжарды да күтеміз, ал әзірге сізді үміткер ретінде шығарып саламыз. Еркежан, өз орныңызға жайғассаңыз болады.